Оралда шығыс шекпе-жегінің әлемге кең тараған түрі Кёкушинкай-кан каратэден қала біріншілік өткізіліп, мықтылар анықталды. Елімізде жақсы жолға қойылған күрестің бұл түрі 2014 жылдан бері Орал қаласында да қарқын алып келеді. Тек облыс орталығының өзінде 1000-ға жуық бала мен жасөспірім спорттың осы түрін жандарына серік етіп жүр. Бұл жолғы кезекті турнирге 400-ден астам татамиші қатысты. Жауынгерлік пен психологиялық тренинг пен рухани тәрбиеге негізделген бұл күрес түрі адамдардың мүмкіндіктері шексіз екендігін көрсетеді. Кёкушинкай-кан каратэ бейбіт мақсатқа, яғни өз-өзін қорғана білуге бағытталған спорт түрі. Батыс Қазақстан облыстық филиалы құрамында 14 клуб тұрақты жұмыс жасап, 1000-ға жуық жас осы спорттың түрімен шұғылданып жүр. Кестеге сай жарыстар ұйымдастыру дәстүрге айналған. Кезекті турнирдің де бәсі биік. Өйткені жарыста шыңдалып, үздік деп танылғандар республикалық біріншілікке жолдама алады. Жуырда Жапонияда өткізілген ашық әлем біріншілігінде жақсы өнер көрсеткен жерлестеріміз маусым айында Астанада болатын Азия чемпионатына қатысады. Жарысқа барып келген балалар өте жақсы өнер көрсетіп, өздерінің каратэден үлкен дәрежеге жетіп жатыр деп айтуға болады. Өте қызықты өтіп жатыр жекпе-жектер. Бұл жолғы жарысқа 400-ден астам балғын спортшылар баптары мен бақтарын татамиде сынға салса, солардың бірі Мансур Мақсотов. Ол 3 жылдан бері спорттың осы түрімен айналысып, талай мәрте байрақты бәсекелерде жүлде алып жүр. Аға жаттықтырушы Сұңғат Жолдановтың тәрбиесіндегі Мансурдың арманы бапкер атану. Жолданов соған сайын маған өте көп көп нәрселер үйреттім. Осы мені Жолданов Сұңғат Сайыновичтің арқасында мен осы жетістіктерге жеттім. Құрылғанына 4 жыл болған спорт түріне қатысушылардың жеткен жетістіктері бір түбе. Алда алар асулары да көп. Бейбіт мақсатқа негізделген спорттың бұл түріне ұл қыздарын беруге ата-аналар да ынталы көрінеді. Бұл енді спорт түрі жасөспірімдердің дамуына, дене шынықтыру, ортада өзін ұстауына да жақсы көмектеседі. Әртүрлі жарыстарға шығады, қалаларға, мына жаттықтырушыларға көп рахмет. Солардың ұйымдастыруымен осы республика бойынша жарыстарға барып жүр. Жайық бойында ұйымдастырылған жарыстың мықтылары өз салмақ дәрежелері бойынша ірі сайыстарға қатысуға жолдама алды. Лұқпан Елеу, Азамат Балахметов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.